Сыр өңірінің әлеметтік экономикалық дамуында қыз келіншектерінде қолтаңбасы бар айқын. Бойтұмар ханым қоғамдық бірлестігі, облыстық азаматтық альянс қауымдастығы және іскер әйелдер ассоциациясының бірлескен шарасында нәзік жандарға құрмет көрсетілді. Даналығымен дараланып, іскерлігімен танылған қыз келіншектер рөлін айшықтаған айтулы жиын «Ұлы дала аналары» деп аталды. Ананың қоғамда отбасында алатын орны атқарар рөлі ұшан теңіз. Ана ақылшы, тәрбиеші, үйдің ырыс берекесі ғана емес, ол елмен елді елдестіруші, араздықты бітістіруші, дәнекерлеуші, ол іскер қаһарман. Сондықтан әйел аналарға, аруларға деген құрмет тек көктемнің шұғылалы мерекесі 8 наурызда ғана емес, жаңа жылға қадам басар айтулы шақтада жасалуы тиіс. Ұлы дала аналары мерекелік кеші сыр елінің әлеуметтік, экономикалық, мәдени, рухани дамуына сүбелі үлесін қосып жүрген нәзік жандардың басын қосты. Мақсат әзиз аналар мен белсенді қыз-келіншектердің өмір жолын, еңбек жолын ұлықтау. Ең үлкен мақсат ол біздің ұлттық құндылықтарымызды сақтап, соны дәріптеп, жастардың бойына сіңіру. Сондықтан бүгінгі біздің шарамыздың ең үлкен мақсаты ол осы рухани жаңғырудың басында тұрған, соны негізі болып отқан үлкен біздің ұлттық құндылықтарымыздың сақтаушысы аналар, әйелдер. Әйелдерге арнап жыл жетістігі, сыр мақтанышы, өмір сыйы деген жақсы-жақсы номинацияларымыз бар. Енді үлкен апаларымыз бар біздің алдымызда. Осы барлық жаңа Қызылорда облысының экономикасын, әлеуметтік өзінің экономикалық дамуына көптен көп үлес қосқан апаларымыз бар. Қазақ әйелінің болмысынан ұлы даланың дархандығын, кеңдігін көруге болады. Аналардың ақ жаулығы ақ ниетіндей әппақ, сөздері мақтадай мамық. Шаңырақ шаттығын, отанының бірлігін көксеген әрбір әзиз аналарымыз еңбек жолында да талай жасқа сара жол салып берді. Шара барысында сыр елінің дамуына өзіндік үлесін қосып жүрген ардақтылар дана ана, мейірімді ана, әзиз ана, нұр шуақты ана, ақ жүректі ана аталымдарымен марапатталды. Олардың қатарында Батырхан Шөкеновтей талантты да даңқты әншіні дүниеге келген аяулы анамыз да бар. Мен өте қуаныштымын, бақыттымын деп есептеймін өзімді деген. Мен батырдың мамасы болғандығыма мен өзім сондай бақыттымын деп есептеймін. Баламның енді кеткені болмаса халқыма өте ризамын. Себебі деген оның аты да, несі заты да қалмай жатыр. Қай уақытта болса да тек осындай жақсылықта айтылып жатады. Көп балалы ана Зинеш Ақжанова нұр шуақты ана аталымы бойынша құрметке бөленді. Ардақты жан білім саласында 40 жылдан астам уақыт табысты еңбек етті. Қазақстан халық ағарту ісінің озық қызметкері шәкірттерін ағылшын тілімен сусындатып, білім білігін бала тәрбиесіне арнады. Ақ жаулықты ана өрісті ұрпағымен өткен әр күнін бақытқа балайды. Ұлы дала аналары деген іс-шараларыңызға шақырып, құрметтеп атқандарыңызға көп-көп рахмет. 2018 жылы еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, мәңгілік ел қатарына жете берейік. Мерекелік кеште өз саласында жемісті еңбек етіп, көпке өнегелі ісімен танылған қыз-келіншектер сыр мақтанышы номинациясымен марапатталды. Ал 2017 жылы еңбек жолында ғана емес, өмір жолында тәңір сыйына жеткен аналар ұлықталды. Шара әдемі ән-бимен әспеттелді. Шолпан Исабекова, Алпамыс Әшірбеков, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.